Бастық бұратқарына өжімісін бастайды. Студияда Марал Байғыра, қайырлы таң. Әлеметтік салаға жеке инвестицияларды тарту арқылы Қызылорда облысында бірқатар күрмеулі мәселе шешімін тапты. Мәселен, Қызылорда қаласында мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында ашылған емхана 43 мыңға жуық адамды медициналық қызметпен қамтамасыз етіп қана қоймай, облыс бюджетінің 3,16 миллиард теңгесін үнемдеуге мүмкіндік берді. Дәл осындай негізде ашылған Тарлан спорт кешені 350 баланы бокс, ауыр атлетика және таэквондоға баулып келеді. Енді биыл жыл соңына дейін атаулы бағдарлама аясында қоқыс сұрыптау кешені іске осы жоспарланып отыр. Қазір бұл нысанның құрылыс жұмыстары қарқынды жүруде. Айта кетейік, Қызылорда облысында мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобаларының 60%-нен астамы ауылдық елді мекендерде жүзеге асырылып отыр. Алдағы уақытта өңір студенттерін жатақханамен қамту мәселесінде осындай келісім арқылы шешу көзделген. На сегодняшний день у нас в реализации 116 проектов. Бүгінгі күні мемлекеттік жекеменшік әріптестік бағдарламасы аясында 116 жоба жүзеге асырылды. Тағы 41 бойынша келісімдер жасалды. Аталған жобалар өңірдің барлық саласын қамтиды. Бұл денсаулық сақтау, білім беру, спорт, мәдениет, энергетика, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тағы басқа салалардағы жобалар. Семейде ұлы даланың ұлы есімдері ұлықталды. Қазақстанның түпкір-түпкірінен жиналған 20-ға жуық тұлғалық музейлер көрме өткізіп, өзара ынтымақтастық жөнінде меморандумдарға қол қойды. Абайдың мемлекеттік қорық музейі ұйытқы болып, тұңғыш рет өтіп отырған жиында елбасының рухани жаңғыру, болашаққа бағдар мақаласында айтылған міндеттер жайында жан-жақты әңгіме өрбіді. Қазақтың бас ақынының мұражайында бүгін ерекше абыр-сабыр. Семейліктер бір күнде бүкіл Қазақстан музейлерін аралап шығуға мүмкіндік алып отыр. Түркістаннан Қожа Ахмет Ясауи, Ақтөбеден Әлия Молдағұлова, Талдықорғаннан Мұхамеджан Тынышбаев сияқты көрнекті тұлғалар жайлы құнды дерек. Көне жәдігерлер көрермен назарына ұсынылды. Барлығы 20-ға жуық музей өкілдері бас қосқан. Қазақтың қос Ибрахимы бүгін мінекі бір жерде тоғысқандай болып отыр. Бұл енді қос ағартушымыз ұлы Ыбырай Алтынсарин, ұлы Абай Құнанбайұлының бүгінде мінекі екеуінің өмірде кездеспеген оқиғасын біз қазір бір кездестіріп отырған сияқты көріп отырмыз, сондай бір әсерде отырмыз. Тәжірибе алмасу мақсатында ортақ қарым-қатынас орнату үшін бүгін ынтымақтастық меморандумға келісімшартқа қол қойып, бүгін мінекі үлкен жұмысты бастап отырмыз. Бұл шараны былтыр құрылған Қазақстанның аса көрнекті тұлғалары музейлер бірлестігі ұйымдастырып отыр. Бірлестікке 60-қа жуық мәдени мекеме мүше. Бас қосуда музей жұмысын заман талабына сай жандандыру. Ұлттық тарихымызды түгендеудегі түйткілдерде әңгіме өзегін айналды. Біздің басты мақсатымыз осы Қазақстанның ұлы тұлғалары, Қазақ елінің белгілі-белгілі адамдарының, адамдарын болашақ ұрпаққа насихаттау, олардың мұраларын жан-жақты елге тарату, насихаттау бағытындағы жұмыстар. Болашақта бірлескен осындай көрмелер жалғасын таба береді. Сонымен бірге Абай мұражайы өзге де музейлердің өзінің жәдігерлерін апарып, өздерінің жаңағы Абайдың мұрасын Қазақстанның әр жеріне насихаттау барысында өзінің жұмыстарын жалғастырады. Жиналғандар Абай халық жүрегінде атты көрме залының ашылуына куә болды. Семейге келген қонақтар Бөрілдегі Мұхтар Әуезовтің музейін, Жидебайдағы Абай Шәкәрім кесенесін аралап көреді. Болат Көгінайұлы, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Семейден. Өскеменде ақпараттық технология саласындағы ең үздік идея авторларының басын біріктірген форум өтті. Аталған жиын барысында жыл бойы түрлі көрмелерде ел назарына іліккен ерекше жобалар таныстырылды. Олардың арасынан табиғи апат кезінде немесе үй шаруасында қолдануға болатын ақылды техниканың түр-түрін кездестіруге болады. 9-шы сыныптың оқушысы Руслан Тоқаев су басу қаупінің алдын алу үшін қолданылатын құрал ойлап тапты. Жоба құны 120 мың теңге. Өлкеде су қоймалары көп болғандықтан ол бұл идеясының жерде қалмасын іші сезеді. Соңғы өткен көрмелердің бірінде облыс басшылығының да назарын аударып, үздік ондықтар қатарына іліккен. Бұл құрылғы жыл мезгілін таңдамайды. Кез келген су қоймасында орналастырып қоюға болады. Осылайша су тасқыны қаупі төнген жағдайда лезде ақпарат жеткізеді. Ал Данияр Рахымберден аэроинженерия саласын дамытуға мән беріпті. Құрастырған жолаушылар ұшағының үлгісі шетелдіктерді тәнті етіп, Англиядағы ірі әуе тасымалдаушылар конкурсына жолдама ұтып алды. Ол ұсынған ұшақта электр жүйесі мен турбо желдеткіш бір-біріне тәуелсіз дара жұмыс жасайды. Например, неисправности двигателя или нехватки топлива пилот всегда имеет возможность посадить самолет на одну из систем. Семейден келген Әлшер Мәулетов теңге алу ойының компьютерлік үлгісін таныстырды. Үш тілде өтетін ойын 10 кезеңнен тұрады.
тапқыштың бұл идеясы жазда стартап жоба ретінде 1 миллион тенге грант ұтып алды. Ендігі жоспар ойынды ұялы телефонға жүктеу. Осы арқылы қазақтың ұлттық спорт ойындарын өзгеге насихаттауды мақсат етіп отыр. Өзге ұлттың балалары жаңаға теңгеміздің не екенін, киіз үйдің не екенін, қазақтың даласы, сондай ұлттық музыка, күй өнерінің қандай екенін жаңағы ойнай отырып көре алады. Ұстаздардың бағалауынша жастардың ақпараттық технология жетістерін игерудегі қадамдары қуанарлықтай. Олар тың идеялармен ерекше шешімдер ұсынуға ұмтылады. Сондықтан форумдағы жобалар бірінен бірі асып түседі. На это мероприятие зарегистрировалось. Бұл жиында 11 жұмыс тіркеуден өтті. 16 мен 29 жас аралығындағы өнертапқыштар қатысып жатыр. Яғни тек оқушылар ғана емес, студенттер де өз мүмкіндіктерін көрсете алады. Осындағы бастамаларға қарап, біздің өлкенің ақпараттық технология саласындағы болашағы зор деуге негіз бар. Енді бұл жастар өзге өңірдегі замандастармен бірге Нұрсұлтан қаласындағы республикалық форумға қатысады. Ол жерде үздік танылғандар 1 миллион 700 мың 500 мың теңгелік грантқа ие болады. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Кемен, хабар 24. Ақтөбедегі Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары көру қабілетін нашар жандарға арналған мобильді қосымша мен бағыт беретін таяқ ойлап тапты. Қосымшаның көмегі мол. Егер телефон камерасының кітаптағы немесе анықтамадағы мәтінге бағыттасаңыз, ол дауыстап оқи жөнеледі. Ал адамға сонда кез келген затқа түсірсеңіз, оның түр-түсін, жынысын тіпті көңіл күйін сипаттап береді. Ал екінші құрылғы зағып жандардың жүріс-тұрысына арналған навигациялық жүйемен жұмыс істейтін таяқ. Ол адамның тұрған жерін анықтап, әрі қарай жүрудің бағыт көрсетеді. Алайда оқушылардың бұл өнертабысы көшелер мен ғимараттарда, емханаларда және өзге де әлеуметтік нысандарда кеңінен қолданылуы үшін арнайы модульдер орнатылуы қажет екен. Сонда ғана көзі нашар көретін жандар ешкімнің көмегінсіз ақ жүре алады. Біздің жобамыз тактильді вибрация арқылы қаяққа бұрылу керектігін айтады және де біздер сол адамды керек жеріне жеткіземіз. Бұл жобаның негізгі мақсаты осы көзі нашар көретін зағип жандарды тәуелсіз ету. Яғни қазіргі кезде олар басқа адамдардан немесе басқа адамдардың көмегі керек, немесе оларда өте көп қиындықтар туындайды. Ал бұл құрылғы бұл мәселелерді шешуге бағытталған. Батыс Қазақстан облысы Тасқала ауданы Шежін ауылының тұрғындары өз ауылдасы Рафхат Байтоқовты мақтан тұтады. Темірден түйін түйген ұста түрлі техниканың қалдықтарынан көз жауналар дүниелер жасап үйінің жанына қойып қойған. Мұндағы әр туындының өз тарихы бар. Мәселе мына үш аяқты велосипед Гулливердің саяхаттары хикаясынан алынса, скрипка ұстаған шегірткені мотоциклдің бензин багы мен фарынан құрастырған. Ал домбыраны ауыл мектебінің ауласына орнатыпты. Дәнекерлеуші мамандығын меңгерген шебер осы білім ордасында сантехник болып еңбек етеді екен. Екі-үш күн бір жұма жүрем, сол уақытым қолым босағанда тек шауып келіп істей берем. Материал бар ғой, аха, поселоктан ауылдардан кісілер береді, анау береді, мынау қалдықтан сол өзім алып келем. Рафхат ағамыз өзі жоқтан бар қылып жаңағы көріп тұрғандай мына ескі адамдардың лақтырып тастаймын деп жатқан свалкаге заттарынан мотоцикл, машинаның запчастьтары ескі, соларды жинап осындай алаң салып отыр. Осы салған алаңына қазір кешке жастар және тойдан кейін жастар келіп осыған суретке түседі, балалар күнде. Көкшетаулық Анна Гавленко бірнеше жылдан бері өз тұратын көп қабатты үйді әрлеп әсемдеумен тегін айналысып келеді. Нақтырақ айтсақ, баспалдақ алаңқайларындағы қабырғаға түрлі сурет салып, тұрғындардың көңіліне қуаныш сыйлап отыр. Бұл менің сүйіктісім, дейді суретші келіншек. Айрықша жанның ерекше өнер туындыларын тілшіміз Дамир Берікұлы да тамашалап қайтты. Біз қазір Абылай хан даңғылындағы 15-ші үйге келіп тұрмыз. Ал Аннаның өнер туындылары осы үйдегі кіреберістен басталады. Мәселен, мына көбелекті ол осыдан тура 2 жыл бұрын салған. Содан бері осы үйдің ішін барлығын әсемдеуде ол қызу кірісіп кеткен. Қазір өз көзімізбен көреміз. Этот рисунок я начала карандашом. Сперва начеркала, чтобы общую композицию сделать, когда была беременна ею. Я Аннаның шабыты шарықтап, қабырғаға сурет салуға деген қызығушылығы декреттік демалыс кезінде басталған. Университетте сурет пәнінің мұғалімі мамандығы бойынша бітірген келіншек, ұстаз болып қызмет етпесе де бала кезінен бастап қолынан қылғалам түспепті. Айтуынша ата-анасы да әуесқой суретші болған. Аннаның бұл өнерге деген құштарлығы соншалық, ол үйдегі қабырғалардың көбін өзі қайта өңдеген.
Эти стены все готовила я сама. Мына хабаргалардың барлығын өзім дайындадым. Ескі сылағын сүріп тастап, қайтадан жақсылап сылап шықтым. Әйтпесе суретің біраз уақыттан соң зая кетеді. Сурет салсам, жаным рахаттанады. Қыздарының сәби кезінде оларды ұйықтатып тастап, қолма қалам алып дәлізге шығатымын. Солай тіпті кейбір картиналарды жарты жылдай салғаным бар. Анна қазір қыздарында осы өнерге баулып жүр. Олардың да қызығушылығы жоқ емес. Тіпті көршілерінің қыздары да оған еліктей бастаған. Жалпы аталған үйдің тұрғындары суретші келіншекке дән риза. Мен бұған дейін басқа үйде тұрғанмын. Ал мұнда көшіп келгеніме бір жылдан асты. Ең бірінші рет Аняның суреттерін көргенде қатты таң қалдым. Ал қазір күн сайын көріп жүрсекте көз қуанады, көңіліміз жай табады. Ол барлық көршілерімізге ерекше сый жасап отыр. Кейіпкеріміз менің ең үлкен арманым бірінші қабаттан бастап 9-шы қабатқа дейін бауырсақ ертегісінің желісі бойынша ондағы картиналарды толықтай салып шығу дейді. Бірақ оған қомақты қаржы мен көп уақыт қажет. Егер суреттердің бәрін мына секілді акрилмен салсам, ол өте қымбатқа шығады. Сол үшін түрлі жолдарын қарастырып жатырмын. Бір жолы эмульсия мен колерді араластырып та көрдім. Бірақ адамдар оны қолмен ұстап бүлдіріп тастайды екен. Тұрғындар жиналып қабырғаларды жақсылап сылап, мақта боялар сатып алуға көмектессе, осы үйдің барлық жеріне сурет салып беруге дайынмын. Аннаның осындай өнері бар екен әлеуметтік желі арқылы білген кәсіпкерлерден қазір тапсырыстар түсе бастаған. Ол бүгін қатты қуанады. Алайда бұл сала бізде жақсы дамымағандықтан сурет өнерінің қадіріне жетіп, лайықты бағалай білетіндер жоқтың қасы дейді ол. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Көкшетаудан, Хабар 24. Ақтөбені жасыл желекпен көмкеруді еріктілер қолға алған. Белсенді жастар шаһардың экологиялық ахуалын оңалтуға үлес қосамыз дейді. Олардың айтуынша, соңғы жылдары құрылысшылар жүздеген тал теректі қиратқан. Осыған орай, биылдан бастап белсенді жастар әрбір ағашты қамқорлығына алып, заңсыз кесілуіне тосқауыл қойған. Бұған дейін тақырға айналған аудандарға көшеттер отырғызуға кірісіпті. Бірнеше күн ішінде 150-ден астам ағаш егіліпті. Талдардың емен, үйеңкі, шағын, мойыл, терек пен қараған түрлері жеткізілген. Еріктілер бұрын соңды Ақтөбе өңірінде болмаған павлония ағашында отырғызуды жөн көріпті. Тұқымы Түркіменстаннан алдырылған бұл өсімдік санаулы жыл ішінде жайқалып тез өседі. Егер жергілікті ауа райына жерсініп кетсе, алдағы уақытта жаппай отырғызамыз деп отыр. Чем больше деревьев, тем больше влажность. Жасыл желек көп болса, ылғал ұзаққа дейін сақталады. Қапырық ыстықта бола бермейді. Ұйтқыған желді де тоқтатады. Қазір жаз мезгілінде жел көтерілсе, топырақтан көзіңді ашу мүмкін емес. Діңгегі дәу ағаштардың барлығы қиратылған. Аптап ыстықта тығылуға көлеңке де таппай қалып жатамыз. Халықаралық арты спорты федерациясының президенті Ингмар де Вос Алматыға келді. Қазақ жеріне алғаш рет аялдаған мәртебелі мейман біздің спорттағы жетістіктеріміз жайлы құлағдар екен жеткізді. Ал журналистермен болған кездесу кезінде Қазақстан мен Ресей ат спорты қауымдастықтары екі жақты келісімге қол қойды. Болашақта бұл келісім екі елдің спортшыларына тәжірибе алмасу үшін және халықаралық жарыстарға қатысуларына сеп болады дейді мамандар. Ингмар де Вос Алматы және Алматы облысындағы ат спорты клубтарын аралады. Жалпы елімізде олимпиада бағдарламасына енетін ат спортының үш түрі жақсы дамыған. Спортшыларымыз халықаралық деңгейдегі талай жарыста топ жарды. Дегенмен олимпиада ойындарына жолдама алу оңай шаруа емес, өйткені аймақта ірі жарыстар өте сирек өтеді. Біз өз тарапымыздан Қазақстанда ат спортының дамуына барынша қолдау көрсетеміз. Федерацияның даму бағдарламасы аясында бапкерлер мен жаттықтырушыларға арнайы семинар өткіземіз. Қазіргі таңда олимпиада ойындарына берілер жолдама саны арта түсті. Осы мүмкіндікті Қазақстан тиімді пайдаланады деген ойдамын. Қазір біз бірінші кезекте шетелдік төрешілермен бірлесе жұмыс істеуді бастаймыз. Өйткені төреші мәселесі бізде қиындау болып тұр. Және өзіміздің әуесқой төрешілердің дәрежесін көтеруді қарастырамыз. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат арна қосулы болсын.